Бүгінде өнер өкілдері желі арқылы қалтасын қалыңдатып жүргені рас. Түрлі жарнамалар мен видеокурстардан бөлек онлайн арқылы ақылы құттықтау да трендке іліне бастағанды. Тиматиден бөлек блогер әнінінге де дәл осы тәрізді ұсыныстар білдіретіндер көп. Маған осындай ұсыныстар деген Ақтау қаласынан 23 адам жиналады. Сөртке түсесіз, кетесің, 2-3 миллион ақша берейін деп. Осы отказ берген болатын. Ал негізі мен сөртке түскен кезде көбінесе видео жолдап жібермеймін, өйткені бір адам бір рет сөртке түседі, 10 видео жолдап жібереді, ана ішінде 1000 адам бар, оның бәрін үлгермей қаласың. Асылхан Төлеповтың да видео құттықтау жолдаңышы деп қолқа салатын жанкүйерлері жетерлік. Танымал актер қанша қалағанымен барлығына бірдей үлгермейсің деп отыр. Десе де өнер иесі ол үшін ақша алудан алуақ. Туған күн құттықтаңыш деген шыны керек күнде келеді. Күнде әйтеуір бір класстасым болсын, досым болсын, немесе басқа спорттағы балалар, бауырларымыз болсын, аға осындай бауырым туған күн еді. Бауырым осындай, інімнің туған күні, қарындасым туған күні, ондай көп келеді. Есесіне Жеңісхан Момышев мұндай бастаманы қолдап видео құттықтауды ақылы етуді құп көрді. Алайда режиссер бұл еңбегін қаншаға бағалайтынын білмейді. Қазір Тиматиді істеватқаным бұл негізі бір 5-6 жыл бұрын Қазақстанда болды емес пе? Қазақстанда болып, я мен өтірік айтпасам, есім бойынша Рахат Рулхановтың, мен кажется, сондай сайт жасап, не істеген. Я ондай енді ақшаға поздравлять айтып атсайым, 5 минуттық жұмысқа неге, почему не поздравить деген.